Павлодарда жасөспірімді аяусыз ұрып соққан күдіктілер ұсталды. Оқиға 7 шілдеде қала сыртында орын алған. Қатыгез төбелеске қатысушылардың бірі қамауға алынды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Басына секіріп, итше тепкілеген. Санаулы уақытта әлеуметтік желілерде тарап кеткен мына видеода жантүршігерлік төбелес бейнеленген. Жасөспірім жерде жатқан баланы сабап, тіпті басына секірген. Кадр сыртында да бір топ бала араша түсудің орнына өлтір деп айқайлағаны жаға ұстатты. Бұл төбелеске қатысушылардың жеке тұлғаларын полиция анықтады. 18-19 жастағы бозбалалар. Все участники конфликта установлены. Төбелеске қатысушылардың жеке басын анықтадық. Тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ, бейнежазбаны түсірген адамдарға қатысты Қазақстан Республикасының құқықтық кодексінің 313-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Оқиға Малайсары көшесіндегі зират маңайында орын алған. Бір топ бала осы жерге жиналыпты. Дәл мен тұрған жерде 19 жастағы жасөспірім жеткіншекті соққыға жыққан. Жәбірленуші полицияға шағымданбапты. Медициналық көмекке де жүгінбеген. Бұндай жасөспірімдердің қатыгез әрекетіне психолог маман былай дейді. Не себептен бұл бала соншалыққа барды деп ойлаймын. Бұл мүмкін ол бала сондай қатыгездікке, зорлыққа бармауы да мүмкін болған шығар. Мына жерде жандарында жолдастары тұрды ғой. Сой, секір деп айтып тұр. Әлгі жігіттердің давление дейді ғой. Аяусыз ұрған баланың үстіне адам өлтірмек болды деген айып тағылып, іс қозғалды. 19 жастағы облыс тұрғыны уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ал 17 жастағы баланың кәмелет жасқа толмағаны ескеріліп, облыс аумағынан шықпау туралы қолхат алынды. Сыртта тұрып қолдау көрсеткен бозбалалар да жауапқа тартылады. Аяулым Рахымжанова, Юрий Белевский, Дәулет Қошқарбаев, ертіс ақпарат.